Кеш жарық тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы, сурд аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Президент Бердібек Сапарбаевқа сөгіс жариялады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевқа 2019 жылы жұмысында едәуір олқылықтарға жол беріп, қызметінен босатылған Қайрат Досаевты басқарма басшысы етіп тағайындағаны үшін сөгіс жариялады. Бердібек Сапарбаев бір тәулік ішінде кадрлық қателігін түзетуі тиіс болатын, бірақ аймақ басшысы бұл ескертуді созбай, Қайрат Досаевты бірден қызметінен босатты. Токио төрінде рингке шыққан боксшы Сәкен Бибосынов жартылай финалға жолдама алды. Енді екі рет жеңсе, олимпиада алтынын алады. Келесі кезеңде жеңілгенінің күнінде қола қалтада. 52 келі салмақта шаршаланға шыққан Сәкен Бибосынов испаниялық Габриэль Эскобарды бірінші раундтың басында нокдаунға жібергеніне қарамастан, австриялық төреші испаниялыққа 10 деген баға қойды. 3 раунд бойы білгенінен жаңылмаған отандасымыз шегіне жүріп, шебер өнер көрсетті. Жартылай финалда Сәкен Бибосыновты британиялық Яфай Галал күтіп тұр. Ал 63 келіге дейінгі салмақта жұдырықтасқан Закир Сафиуллин Австралия боксшысынан жеңіліп қалды. Сондай-ақ бүгін грек-рим күресінен 87 келі салмақ дәрежесі кілемге шыққан палуан Нұрсұлтан Тұрсынов та германиялық қарсыласына есе жіберді. Каноэшілер Сергей мен Тимофей Емельяновтар финалдық жарысты 12-ші орында аяқтады. Хабарымызды жалғастырайық. Елде эпидемиологиялық жағдай қиын. Бұған дельта штамының таралуы себеп. Осы орайда үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин тиісті ведомствоға халықты вакциналау жұмысын ширатуды тапсырды. Ал денсаулық сақтау министрлігі тамыз қыркүйек айларында тәулігіне 7000-ға жуық адам вирус жұқтырады деп болжам жасады. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Өңірлердегі эпидемиологиялық ахуал көңіл көншітпейді. Науқастар саны күн санап артып келеді. Денсаулық сақтау министрі тамыз қыркүйекте жұрт карантин шараларын сақтап, екпе алғанның өзінде 250 мыңға жуық адам вирусы жұқтырады деп болжам жасап отыр. Дельта штамы Қазақстанда бірінші Елордада анықталды. Осыған байланысты бас қаладағы сырқаттану динамикасын зерттедік. Соңғы екі аптада ауру көрсеткіші бір деңгейде қалып отыр. Ал соңғы аптада жедел жәрдем шақырту 11%-ға азайды. Қазақстан 26 маусымнан бері қызыл аймақта. Қазір ел бойынша инфекциялық төсек орынның 56%-ында, реанимациядағы орындардың 44%-ында науқастар жатыр. Жағдай қатаң бақылауда. Осы ретте министр тағы 8 миллион доза вакцинаны жеткізу бойынша келісім жасалғанын айтты. Ол 4 миллион адамға жетеді. Үкімет басшысы мониторинг топтарының жұмысын күшейтіп, екпені ширатуды тапсырды. Пандемиядан шығудың жалғыз жолы ғана бар, ол вакцинация болу. Қазіргі таңда 5-5 миллионға жуық адам вакцинаның бірінші компонентінің және 4 миллионға жуық адам екінші компонентін алды. Бұл жұмысты жалғастыру қажет. Қабылданған барлық карантин талаптарының қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет. Үкімет отырысында карантин кезінде бизнесті қолдау тетіктері тағы бір пысықталды. Бірінші жарты жылдықта қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында 334 жоба, жыл соңына дейін 700-ден астам жобаға қолдау көрсетіледі. Ал бизнестің жол картасы шеңберінде 23 мыңға жуық жоба қаржыландырылды. Осы екі бағдарлама аясында 90 мың жұмыс орындары қамтылады. Бүгінгі таңда бағдарлама аясында кәсіпкерлерді қолдауға бөлінген 1 теңге субсидия бюджетке салықтық түсімдер түрінде 6 есе болып қайтады. Бірлесіп әзірленген қадағдарысқа қарсы шаралар өз тиімділігін көрсетті. Үкімет басшысы ашық жобасы кәсіпкерлерге карантин жағдайында жұмыс істеуге мүмкіндік беріп отыр деді. Осыған дейін оны рәсімдеу 7 күнге созылса, қазір небәрі 5-10 минутта жүзеге асырылады. Нәтижесінде жобаға қатысушылар саны соңғы аптада 3 есе артты. Қазір ашықпен жұмыс істеп жатқан кәсіпкерлер саны 68 мыңға жуықтады. Дарын Сағитов, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы. Елдегі эпидахуал әлі де күрделі. Коронавирустың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасын жариялады. Түркістан сары аймаққа қайта оралды, бірақ басқа өңірлер қызыл белгімен тұр. Індеттен қайтыс болғандар саны да азаяр емес. Кеше коронавирус пен пневмониядан 126 науқас көз жұмған, одан бөлек 7481 адамның вирус жұқтырғаны анықталды. Вирустық белгілері бар пневмонияға 46 адам шалдыққан. Қазір 102 мыңнан астам тұрғын ем алып жатыр. Инфекцияға қарсы вакцинаның бірінші компонентін алғандар 5 миллион 480 мыңнан асты. Алматы коронавирус жұқтыру дерегі бойынша бүгін көш бастады. Бір тәулікте 1531 адамнан инфекция табылған. Қала қазір эпидемиологиялық ахуалға байланысты қою қызыл аймақта. Әріптесім Жазира Оразқызы тікелей байланысқа шығуға әзір. Жазира, сөз кезегі өзіңізде.
Рахмет, Лейла. Кеш жарық, құрметті көрермен, Алматыдағы жағдай күннен күнге күрделеніп барады дейді дәрігерлер. Қазір шаһардағы инфекциялық стационарлар 65.5%-ға толды. Яғни емдеу мекемелерінде 5000-ға жуық науқас емделіп жатыр. Оның 241-і бала. Қатерлі дендеп эпидахуал күрделене берсе, орын жетіспеуі мүмкін деген қауіп бар. Әкімдік таратқан ақпаратқа сүйенсек, қазір қалада провизорлық орталықтары қосымша іске қосылған. Мәселен, Халық арена спорт кешені коронавирус жұқтырған науқастарды қабылдай бастаған. Сондай-ақ теміржол ауруханасы, әскери клиникалық госпиталь COVID-19 анықталған пациенттерді қабылдай бастаған. Айта кетейін, кешеден бастап Алматының бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшиннің жаңа қаулысы күшіне енді. Құжатқа сәйкес 2 апта бойы мегаполисте карантиндік шектеулер енгізіледі. Осы уақыт аралығында ашық жүйесіне кірмеген нысандардың жұмысы тоқтатылады. Ләйла, мендегі ақпарат реті осындай, сөз өзіңде. Рахмет, естеріңізге сала өтейін. Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Жазира Оразқызы. Шымкентте шілде айында 35 адам коронавирус инфекциясынан қайтыс болды. Дельта штамы тіркелгелі індетке шалдыққандардың саны 7.5 есе көбейді. Ал жыл басынан бері шаһарда 405 науқас көз жұмған. Соңғы тәулікте вирус жұқтырғандардың саны 600-ден асып кетті. Жағдай бұдан әрі ушықса, ауруханада орын қалмайды деп алаңдаулы дәрігерлер. Шымкент қаласындағы нөмірі 2-ші аурухана 350 адамға лайықталған. Қазір мұнда бірде бір орын жоқ. 52 адам жансақтау бөлімде жатыр. Аурухана төсегіне таңылған науқастар алдын ала сақтанбағанына өкінеді. Күніге адам өліп те кетіп жатыр. Не деген жастар да кетіп жатыр, қарилер де кетіп жатыр. Сақтаныңыздар. Аңдамай жүріп ауру жұқтырғандардың тағы бірі Гүлзейнеп Елғонова. 70 талқымдаған батырана ұят болмасын деп той жиыннан қалмадым дейді. Ақыры індетке шалдыққан. Не болғанын түсінбей қалдым өзім. Шыққанын ақтарып кеттім. Сондай бірдеңе болып кетті әйтеуір. Немерелерің үшін, отбасыларың үшін үйлеріңде отырыңдар. Не барсаң да алып көшеде отырыңдар үйлеріңде. Рахаттанып немерелерің қызығын көріп. Шаһардағы өзге ауруханаларда да осындай жағдай. Маусым айында 1489 адам коронавирус жұқтырса, шілдедегі жағдай ушықты. 11000-нан астам адам індетке шалдыққан. Жансақтау бөлімдерінде 381 адам ем қабылдаса, тағы 2400 науқас арнайы бөлімшелерге жатқызылған. Өткен аптада біз 600 орын ашқанбыз. Қайта толып қалды. Қазір енді қандай төсек орындар ашамыз деп тағы ойланып отырмыз. Жағдайды көріп тұрсыздар, өте ауыр. 100% толып тұр бұл жер. Бізде 6 реанимация болған, оны 30-ға көтердік, қазір 55-ке көтердік. Коронавирусты жұқтырмаудың жалғыз жолы екпе дейді дәрігерлер. Қазір қалада 45 пункт бар. Онда вакцинаның алғашқы компонентін 371 мың, ал екінші компонентін 279 мың тұрғын салдырған. Дегенмен соңғы 4 күнде індет жұқтыру тағы көбейді. Жедел медициналық шақыртулар саны 2,5 мыңнан азаймай тұр. Айнұр Ақпаева, Қуаныш Жабов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шымкент қаласынан. Оралда алаяқ әйел инфекциялық ауруханаға жұмысқа орналастырамын деп ондаған адамды алдап соққан. Жалған қызмет үшін жұрттан 150 мыңнан 400 мың теңгеге дейін ақы алған. Тұрғындар сол үшін қарызданып тіпті несие алған. Санитар болам деушілерді оқытып сертификат та берген, бірақ күнін созбалап ақыры хабарсыз кеткен. 30 жастағы алаяқ әйел ұсталды. Батыс қазақстан облысының 30-дан астам тұрғынына жұмысқа тұрғызуға уәде беріп, онымен уәдесін орындамаған 1991 жылғы туылған азаматша ұсталды. Қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 190-шы бабына сәйкес тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Ал Атырауда мейірбикелер 100 мың теңгеге жалған екпе құжатын сатқан. Қазір қалалық емхананың 28 және 32 жастағы қызметкерлері ұсталды. Оның бірі базаға жалған ақпарат енгізіп, екіншісі екпе дозасын төгіп тастап отырған. Екеуіне қатысты сотқа дейінгі тергеу амалы басталды. Маңғыстау облысында бүгіннен бастап той садақа жасағандармен қатар оған келгендер де жазаланады. Бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес енді жиынға барған әр тұрғынға 80 мың теңгеден айыппұл салынады. Жергілікті билік ақыры осындай қадамға баруды ұйғарды. Өйткені жиын той тоқтамай тұр. Ал эпидемиологиялық ахуал сағат сайын нашарлап барады. Коронавирус жұқтырғандар саны соңғы бір аптада 2000-ға жуықтаған. Жансақтау бөлімінде 107 науқас жатыр. Сондықтан аймақта мониторингтік тексеру күшейтілді. Өткен демалыс күндері өңірдегі 250 алтын нысанға рейд жүргізілген, нәтижесінде 57 хаттама толтырылды. АШК
клубында, түнгі клубына бардық. Сол жерде бір 2-3 сағаттай тұрдық. Музыка ойнап жатыр. Есік қағылса, ешкім оған жауап бермейді. Бұл есікті еріксіз ашуға тура келді. Өйткені іштегі азаматтардың барлығы туралы, көңіл көтеретін кештің өту жатқан туралы хабарламалар келіп жатты. Ақмола облысында коронавирус инфекциясына қарсы екпе алғандар саны 216 мыңға жетті. Бұл вакцина алу керек тұрғындардың 53% ғана. Ақмола облысында ауылдықтар белсенді. Екпе салдырғандардың көбі ауыл аймақта тұратындар. Дегенмен өңірде эпидемиологиялық ахуал қиын, тәулігіне 250-ден астам науқас анықталуда. Сондықтан қоғам белсенділері екпе алғанды жөн санайды. Ешқан давлением көтерілген жоқ, барсын. Екінші алғанды да алдым. Сосын демалысқа барып келдім, өзім сезіндім. Өзімді өзім сол өрінде жүрем, бірақ сақтанып жүрем. Жиналысқа барасың, басқа жерге халықпен кездеспей қой жүрмейсің. Сондықтан өзімді өзім сақтау үшін жай сақтана маскамен жүрем, қолымды ылғи жуып отырам. Үйге келгенде, жұмысқа келгенде қолымды жуып отырам, бірақ вакцина керек. Құдайға шүкір, менің балаларым да бәрі алып отыр, бар. Алды немерелерім алып отыр. Жаһан жаңалықтарына ойысайық. Түркияның Стамбул қаласындағы кейбір аудандарда вакцина алмағандарға нан сатылмайды. Ал Қытайдың 10 провинциясы дельта штаммымен күресіп жатыр. Тақырыпты Арай Төлеген қызы жалғастырады. Стамбул қаласының 6 ауданында вакцина алмағандарға нан сатылмайды. Мұндай шешімді жергілікті наубайхана палатасының өкілдері қабылдаған. Олар шектеу шарасы коронавирустың өршуіне төтеп беру үшін маңызды деп есептейді. Жалпы Түркияда күн сайын инфекция 20 мыңнан астам адамнан анықталып отыр. Ел билігі тұрғындарды вирусқа қарсы вакцина алуға үндейді. Түркияның денсаулық сақтау министрі Фахридин Ходжа Твиттердегі парақшасында ауруханада екпе алмаған тұрғынның өкінгені туралы бейнероликті жариялады. Вирусқа қарсы екпе алмап едім, алғанымда ғой. Қазір ауруханада жатпас едім. Балаларым да, әйелім де ауырып жатыр. Отандастарыма вакцина алудың маңызды екенін айтқым келеді. Қытайда коронавирустың дельта штамы 10 провинцияға тарады. Осыған орай бұл аймақтарда шектеу шаралары барынша күшейтілді. Цзянцзю провинциясындағы Янчжоу қаласында тұрғын үй кешендері бақылауға алынып, адамдарға үйден шығуға тыйым салынды. Бұған қоса жолдарға инспекция станциялары қойылып, ПТР тесті теріс нәтижесі бар адамдардың ғана қалаға кіріп шығуына рұқсат беріліп жатыр. Қаладағы қоғамдық көлік қызметі мүлдем тоқтатылды. Елдің вирус анықталған аймақтары жабылып жатыр. Қажетті эпидемиологиялық тексерулер, бақылау жұмыстары ретімен өткізілуде. Ал вирус табылғандар карантинге алынып, олармен қарым-қатынаста болған адамдар да іздестіріліп жатыр. Австралияда 2 айлық локдаун мерзімі ұзартылды. Бұған елде дельта вирусының өршуі себепші. Осыған орай Сиднейде қатаң шектеу шаралары тамыздың соңына дейін жалғаспақ. Ал тұрғындардың 50% екпе алмаса, жергілікті билік карантин уақытын әлі де созуы мүмкін. Арай Төлеген, Қазақстан ұлттық арнасы. Халықаралық валюта қоры өз резервінен әлем экономикасын қалпына келтіруге 650 миллиард доллар бөлмек. Бұл қаражаттың 275 миллиарды дамушы елдер мен қалыптасушы нарықтарға жұмсалмақ. Мұны осы ұйымның басшысы Кристалина Георгиева мәлімдеді. Бұл бұрын соңды болмаған дағдарыс кезінде қабылданған тарихи шешім, дейді Георгиева. Қордың болжамынша, биыл ғалам экономикасы 6%, келесі жылы 5%-ға жуық дамиды екен. Ал оның 650 миллиард доллар бөлу туралы шешімі тамыздың 23-де күшіне еніп, қыруар ақша квота бойынша таратылмақ. Ауғанстанда тәліптер Гилман провинциясының астанасы Лашкар-Гахтың бірнеше ауданын басып алды. Соңғы мәліметке қарағанда, үкімет әскерімен осы топ арасындағы қарулы жанжал кезінде 10 бейбіт тұрғын қаза тапқан. Тәліптер мамырдан бері, яғни ақш пен НАТО контингенттері елден шығарыла басталғалы Ауғанстанның айтарлық бөлігін басып алды. Қазір радикалдық жасақтар Қандағар мен Герат провинциялары үшін соғыс жүргізіп жатыр. Президент Ашраф Ғани елде мұндай жағдайдың қалыптасуына батыс күштерінің кенеттен кету туралы шешімін айыптап отыр. Ел жаңалықтарына оралайық. Шымкентте кәсіпкердің басын балтамен шауып өлтірген тұрғын сотталды. Жәбірленуші тірідей өртеп жіберген жігіт 20 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол мерзімнің көп бөлігін төтенше қауіпсіз түзеу мекемесінде өтейтін болады. Сот үкімі оқылған кезде айыпталушы көз жасына ерік берді, тіпті сот үкімімен келіспейтінін жеткізді. Айта кетейік, жантүршігерлік қылмыстық оқиға ағымдағы жылдың наурыз айында болды. 30 жастағы сотталушы кәсіпкерге бизнес үшін жалған құжаттар жасап, жер сатпақ болған. Алайда былықтың беті ашылған кезде екеуінің арасында жанжал туындайды. Сол кезде ол үйіне келген бизнесменді балтамен шауып, бірнеше рет соққы жасаған. Кейін жәбірленушінің көлігін алып, қанға малынған денені өртеп жіберген. Көліктегі 500 мың теңгесін де қолды еткен. Тергеу барысында қылмысы толығымен дәлелденді. Оның қалай өлтіргенін, іс-әрекеттің бәрін қалай жасағанын көрсетіп, оның жәбірленушінің ол кезде тірі болғанын,
машинада отырған кезде қырдың басына апарып қойып, кейін барып жағыз бергенін бәрін өз айтып отыр. Сондықтан оны аса қатыгездікпен әрекет жасады деп, сот оны 99 бап 2-ші бөлігі 5-ші тармағының кінәлі деп тапты. Қарағанды облысының 23 және 25 жастағы екі тұрғыны Шығыс Қазақстан аймағында есірткі таратқаны үшін 15 жылға сотталуы мүмкін. Олар оңай жолмен ақша табу үшін Өскеменге арнайы барған. Ұсталғандардан синтетикалық есірткінің 800-ден астам дозасы тәркіленді. Полицейлердің айтуынша, бүгінде интернет арқылы сатылатын есірткіні белгіленген жерге тығып кету әдісі көп қолданылады. Бірақ негізінен ең көп ұсталатын да осы курьерлер. Ұсталғандар қамауға алынды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу әрекеттері жүргізілді. Ол бойынша 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Атырау облысы Исатай ауданындағы Аққыстау, Жамбай, Зинеден елді мекендерінде су тапшылығынан мал қырылып жатыр. Осылай деп дабыл қаққан ауыл халқы әлеуметтік желіге балшыққа батып жатқан жылқылардың видеосын салған. Айтуларынша, негізгі тіршілік көзі Нарын каналы қолданысқа берілгелі 60 жылдан бері жөндеу көрмеген, тазартылмаған. Сол себепті су арналары бітеліп қалған. Далада су таппай шүлдеген көтерем мал өліп жатыр. Сондықтан жергілікті тұрғындар амалсыздан қорадағы қой ешкісін сатуға мәжбүр. Маңғыстау облысында бейнеу астық терминалы жабылғалы мал азығы бірнеше есе қымбаттап кетті. Экспорт тоқтады. Кәсіпорын Өзбекстан, Түркменстан және Иран елдеріне жылына 1 миллион тоннаға дейін ұн тасымалдап келді. Алайда елімізде бидай өнімдеріне берілетін субсидияның тоқтауы ақыры зауыттың жабылуына кеп соқты. Бейнеуден әріптесім Аягөз Оралбайқызы баяндайды. Бейнеу астық терминалы осыдан 11 жыл бұрын сән салтанатымен іске қосылды. Алпауыт кәсіпорын айына 260-270 тонна ұн, 1200 тонна кебек өндіріп отырды. Жергілікті халық арзан әрі сапалы ұнға жарып, мал азығында осы жерден алып келді. Алайда бүгінде заводта өндіріс тоқтап, банкрот боп қалған. Заводтың тоқтағанына 2 жыл болды. Ірі өндіріс ошағының жабылуы жұмысшыларға оңай соққан жоқ. 130-ға жуық бейнеулік тұрақты табысынан айырылды. Солардың бірі Ырысгүл Қарашбаева. Ол 1,5 жыл бойы жұмыссыз жүріп, жақында ғана тігін цехына орналасты. Бидай келген кезде жақсы жұмыс болады. Елді онымен қамтамасыз етіп, ауыл аймақтарда жем арзан, он арзан, күшті, жақсы болды. Бидай келмей қалып, жұмыс тоқтап қала берді қайта-қайта. Күн көрісіміз қиындап баратқасын, ол жерден өз еркімен шығыма тура келді. 10 жыл бойы жергілікті өнімді тұтынған тұрғындар да терминалдың жабылғаны әсіресе қуаңшылық кезінде қиын болды деп отыр. Ол басқа облыстардан келген ұндарға қарағанда біздің ұнымыз өте кәдімгі сапалы. Наны сондай өте дәмді, күшті болып пісетін. Жемі тиімдеді. Және қалтамызға арзан. Сол бейнеу терминал ашылса екен дейміз. Аудан басшылығының айтуынша, зауыттың жабылуына бидай өндірушілерге берілетін субсидияның тоқтатылуы себеп. Салдарынан жұмыссыздар қатары көбейіп, мал азығы 2,5 есе қымбаттаған. Терминал жасап тұрған кезде мал азығы 1 килограмм жемнің кебектің бағасы 37-40 теңгенің арасында болған. Қазіргі таңда нарықтағы бағасы 100 теңгенің үстінде болып тұр. Ашылғаны аудан халқына өте пайдалы болар еді. Арзан мал азығын дайындауға, арзан ұн дайындауға өтілкен септігін тигізер еді. Әрі жұмыс болады халыққа. Астық терминалы 120 миллион теңге көлемінде салық төлемеген. Қазір зауыт банкроттық басқару мекемесінің иелігінде, ал мүлкі кепілге алынған. Терминал жуырда аукцион арқылы сатылымға шығарылмақ. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Хабар соңында тағы бір ақпарат. Онлайн білім беру жүйесі технологиялармен қоса мамандардың дайындығын да талап етеді. Оны өткен оқу жылының тәжірибесі көрсетті. Оқу процесінің қызықты әрі ыңғайлы өтуіне ұстаздардың ғана емес, ата-аналардың да ақпараттық коммуникациялық технологиялар бағытында білімдері сай болуы тиіс. Осы орайда өрлеу біліктілікті арттыру орталығы оқу процесін жетілдіру мақсатында онлайн курс ашқан. Алайда курс мектеп пен колледж мұғалімдерінің білімін толықтыруға ғана бағытталған. Ол 31 қазанға дейін өтеді. Бұл кездейсоқ жағдай емес. Біз мұғалімдерге бұндай мүмкіндік беруді шештік. Яғни осындай АКТ курстарын жаңартып, есіне түсіріп, және жаңа нәрселер үйренсін деп осы курсты әзірлеген болатынбыз. Әзірге осы, індеттің емі екпе екенін естен шығармайық.